сәлеметсіздер ме оқушылар география сабағына қош келдіңіздер бүгінгі сабақтың тақырыбы дүниежүзі халқының дүние құрамы қайталау екінші сабақ бүгінгі сабақтың мақсаты дүниежүзі халықтарының діни құрамын анықтау және дүниежүзі халқының құрамы мен діннің таралу георафиясын анықтауды үйрену бүгінгі сабақтың мақсатына жету үшін біз дін дегеніміз не ол қандай формада кездеседі адамдар наным сенім белгісі бойынша қалай біргеді, әртүрлі дін өкілдерінің жаңа желеге ықшамды түрде қоныстандырылғаны осы сұрақтарға жауап беретін боламыз біз оқушылар негізгі діни бағыттар ол дүниежүзілік және аймақтық діндер болып бөлінетінін білеміз дүниежүзілік діндер христиан ислам буддизм болып және де оны біз алдыңғы сабақта талдаған болатынбыз бүгін біз ә, фитишизм соларды талдайтын боламыз яғни бізде аймақтық діндер мысалы дүниежүзілік діндер болып бөлінеді аймақтық діндерге иудаизм индуизм зароостризм және джайнизм жай, кіреді дін дегеніміз не дін адамдардың жоғары күштер және құдай бар деп сенуі оларға табынуы ол белгілі бір әрекетті культті қамтиды кез келген діннің негізі сенім ол белгілі бір мәліметтерді құбылыстарды ойлар мен көзқарастарды пікірлерді еш күмәнсіз қабылдап мойындауда көрінетін ерекше күй әрбір діннің өкілдері құдай бар екеніне құдай адамдарға өзін қалай ұстау керек белгілі бір жағдайда не істеу керек екеніне тікелей немесе белгілі бір адамдар пайғамбарлар арқылы жеткізетініне сенеді дін қандай нысандарда кездеседі дін қай уақытта да барлық халықтарда да болды адамдар ерте кезден ақ белгілі бір нысандар немесе құбылыстар тылсым күшке ие олар адамдардың өмірін айқандайды деген түсінік қалыптасқан мына жерде діндер географиясы берілген христиан ислам индуизм буддизм даусизм идуаизм көрсетіліп қойған ал оқушылар біз ертеден адамдар табынып келді дедік мысалға оларға табыну ерте діннің сиқырлық татемизм анимизм фитишизмнен тұрады сиқырлық тылсым күштерге сену және белгілі бір әрекет және арбау дуалау арқылы оларға жүгіну татемизм адам қандай да бір жануардан өсімдіктен пайда болды деп сену және оларға табыну анимизм арбақтарға тылсым күштерге табиғат күшіне сену және шам, ә, шаман арқылы оларға жүгіну фетишизм тылсым күшке ие заттарға сену ертедегі діндер діннің бұл түрлері өте ертеде пайда болғанына қарамастан көптеген халықтардың өмірінде олардың элементтері әлі күнге дейін сақталған олар кейде бір бірімен тығыз астасып жатады амазония африка секілді аймақтарда сахара мұхит аралдардың оңтүстігіне қарай еуразия мен американың шеткі солтүстігінде олар әлі де басым мемлекеттің тұйықталуынан ұзақ уақыт оқшы өмір сүрген көптеген халықтар не жүзінде кеңінен таралған қоймаған ұлттық дін қалыптасты ол діндің ұстанатындар бір мемлекетте өмір сүретін бір халықтың немесе халықтар тобының өкілдері олар әлі күнге дейін сақталған оларға үндістандағы индуизм джайнизм және цихизм иран мен үндістандағы заростризм қытайлардағы конфуцилдік және даосизм, жапониядағы синтаизм сондай ақ израильдегі иудаизм жатады бұл ілімдерді осы халықтар мен елдердегі қазір ғаламшардың басқа аймақтарында тұратын өкілдер де ұстанады оқушылар бүгінгі сабақты қорытындылай келе оңды тұжырымда тапсырмасын орындаймыз тылсым күштер сені мен өз күшіңе сенудің арбашылығы неде сендерге қандай діни әдет ғұрыптар мерекелер мәлім олардың мәні неде неліктен кейбір ұлттық дінді ұстанушылар саны дүниежүзілік діннен басым неліктен діндердің бәрі бірдей дүниежүзілік дін бола бермейді Дін елді мекендердің келбетіне қалай әсер етеді белгілі бір дін өкілдерінің санын қалай анықтауға болады қазіргі әдістердің кемшіліктері неде Нелтен қазақстан өзін зайырлы мемлекет ретінде жариялады неліктен адамдар өз елінің аймағының және бүкіл адамзаттың діни құрамын зерттейді осының үш себебін анықтаңыздар адамдар арасында татулық пен өзара түсіністік қамтамасыз ететін басқа дін өкілдерімен қарым қатынас жасаудың бес ережесін құрастырыңыздар барлық тапсырманың жауаптарының қорытындылары бойынша меңгерілген тақырып шеңберінде ортақ ақпараттық графика құрастыруға болады ақпараттық графика атауы мен оның мазмұнын өз беттерінше анықтап жұмыстарыңызды маған жіберіңіздер назарларыңызға рахмет осымен география сабағы аяқталды бүгінгі сабақ түсінікті қызықты болды деген ойдамын